Жалғастырсақ, мемлекет басшысы парламент, оның ішінде мәжілістің өкілеттілігін кеңейту қажеттігін айтты. Ал сенаттың құзыреті азаю мүмкін, халық қалаулылары халыққа анағұрлым жақындау керек, әйтпесе кейбір депутаттарды жұрт танымайды деді. Енді осы тұсқа кеңірек тоқталсақ, әуелі президент жанындағы стратегиялық зерттеулер институтының бас ғылыми қызметкері Индира Рыстинаны сөзге тартсақ. Индира ханым, студиямызға қош келіпсіз. Қайырлы күн. Президент бірнеше саяси реформа пакетін үсінтеуге болады. Бұны әзірлеуге сіздердің институттарыңызда атсалысты ғой? Иә, жалпы бұл жасалған саяси реформалардың ерекшелігі басқа, мысалы, осыған дейін де көптеген реформалар болды. Бұл реформаларды жасау барысында президент ұлттық сенім кеңесімен, көптеген зерттеу институттарымен, эксперттермен, сарапшылармен, жалпы қоғаммен, азаматтық қоғамның белді мүшелерімен кездессе отырып, ортақ талқылау нәтижесінде елді алаңдатып отырған, қоғамды алаңдатып отырған мәселелерді сыртқа шығарып, сол мәселелерді қалай өзгертуге болады, оны қалай шешуге болады деген сұрақтар қою арқылы осындай міне күрделі 10 қадамнан тұратын саяси реформалардың пакетін әзірледі. Бұларды әзірлеу үшін қанша уақыт жұмсалды? Енді бір күндік, әрине, бұл бір күндік жұмыс емес. Бұл тіпті, мысалы, қазір кейбір азаматтардың ойлауы, бұл қаңтар оқиғасынан кейін 2 айдың ішінде әзірленген саяси реформалар деп қалуы мүмкін. Жоқ, бұл саяси реформалар өзінің бастауын бұрыннан алып келе жатыр. Мысалы, мына облыс, жаңа 3 облыс ашылатын болды, иә. Сол облыстар мәселесі бұл 2 айда шешілген мәселе емес. Бұл тіптен 1 жылдың да мәселесі емес. Бұл ұзақ уақыт бойы экономикалық есептеулер бар. Ол жердегі қоғамның пікірі бар. Оның барлығы да ескеріле отырып, ұзақ жылдар бойы әзірленген кейбір, әрине, реформалардың кейбір қадамдары бұл қоғамда қалай, басқа реформалардың қоғамда қалай орын алғанының бір сипатына қарай өзгерістер енгізілуін айталамыз. Оның мысалында мәслихаттар сайлауынға көріп отырмыз. Мәслихаттарды жуырда ғана пропорционалды жүйе бойынша партиялық тізіммен сайлаймыз деген жаңа бір формаға көшкен болатын біз, бірақ халықтың кері байланысынан бұл форманың бүгінгі күні біздің халық үшін, біздің қоғам үшін, біздің менталдық үшін ыңғайсыз екенін көріп отырмыз. Яғни президент айтқандай, менің депутатым деген ұғым жоғалып бара жатыр. Сондықтан да ауыл аудандарда және қалаларда толыққанды мажоритарлы жүйе арқылы қайтып мәслихаттарды сайлайтын болады. Яғни бұл жерде реформалар, ұзақ мерзімді реформалар болды. Бұл нәтижесі қысқа мерзімді реформалардың да нәтижесі болды, талқылаулардың. Сонымен қатар өткен реформалардың қоғамға сіңуін қарап, олардың кері байланысын зерттеп, соның нәтижесінде де жасалған реформалар бар. Біз бағанадан бері мына пропорционалдық сайлау жүйесі, мажоритарлық сайлау әдісі деп жатырмыз. Осылардың аражігін айырып берсеңіз, ұғынықты қарапайым тілмен түсіндіріп берейікші, бұл қандай сайлау жүйелері? Жалпы әлемде 2 түрлі сайлау жүйесі бар. Бұл мажоритарлық және пропорционалды. Мажоритарлық дегеніміз француз тілінен мажор, көп деген сөзден шыққан. Яғни көпшіліктің дауыс беруі арқылы сайланатын азаматтар деген сөз. Мажоритарлық сайлау жүйесінің ерекшелігі, сіз бір округтан бірақ адамды сайлай аласыз. Яғни мажоритарлық сайлау жүйесін өткізу үшін біз елді мекенді округтарға бөлеміз, әрбір округ дауыс береді де, нәтижесінде бір адамды біз жеңіске жетті деп санаймыз. Мажоритарлық жүйенің өзінің 2 түрі болады. Абсолютті көпшілік және қарапайым көпшілік деген. Мысалы, бізде президенттік сайлауда мажоритарлық жүйе абсолютті көпшілікпен, яғни 50%-дан көп дауыс жинау керек. Ал қарапайым көпшілік дегеніміз бұл барлығының арасында ең көп пайыз жинаған ұтады деген сөз. Яғни мажоритарлы дегеніміз біз бір ғана кандидатты сайлайтын жүйе. Адамдар тікелей барады да, қолына сайлау бюллетенін алады ғой, сол кезде жеңетін адамның аты жөнін көрініп тұрады. Яғни үміткерлердің аттары тұрады. Ал пропорционалдық жүйе дегеніміз, өзі айтып тұрғандай, пропорциямен есептеу арқылы сайланатын жүйе. Пропорционалды сайлау жүйесінің ерекшелігі, сіз бір кезекте бірден бірнеше адамды сайлай аласыз. Мысалы, бізде бүгінгі күнге дейін деп айтайық, мәжілісіміз 98 депутаты осы пропорционалдық жүйе арқылы сайланған болатын. Оның ерекшелігі, азаматтар сайлауға келген кезде, қолына сайлау бюллетенін алған кезде, азаматтардың фамилияларын емес, партиялардың тізімін көреді. Сол кезде олар партияға дауыс бергенде пропорционалды түрде қай партия қанша пайыз дауыс жинады, соған байланысты оларға мандат беріледі.
ол жерде пропорционалды сайлау жүйесінің тағы бір ерекшелігі өтушегі деген болады. Яғни, мысалы, бізде қазіргі кезде 5%-дық өтушегі бар. 5%-дан көп дауыс жинаған партиялар арасында пропорционалды түрде мандаттар бөлінеді. Біз бірден 98 депутатты бір ғана қағазға өзіміздің дауысымызды белгілеп отырып сайлай аламыз. Айырмашылығы осы. Мажоритарлық әдіс бойынша сайланатын адамдар белгілі бір партияға мүше болмауы да мүмкін. Мүше болмауы да мүмкін. Яғни олар сайлауға түсу үшін өз-өздерін ұсынуы да мүмкін ғой? Иә. Бұл жерде қараңыздар, ерекшелігі сіз мажоритарлы жүйемен сайланған кезде, енді заңнамаға қалай өзгерістер енгізеді, ол әлі заңнама әзірленетін болады. Бірақ мысалы, ауыл әкімдерінің сайлауын мысал ретінде алайық. Ол кезде ауыл әкімдері мажоритарлы жүйе арқылы сайланады. Ауыл әкімдерін сайлаған кезде оны партия ұсынуы мүмкін. Он өзін-өзі ұсынуы мүмкін, ол мүмкін партияның мүшесі де болуы мүмкін, бірақ ол өзін-өзі ұсынуы мүмкін. Не болмаса, оның партиясы мүлдем болмауы мүмкін. Міне, осындай форматта сайлау өткен кезде мажоритарлы жүйе арқылы партияға тәуелділік болмайды. Яғни, әрбір азамат өзін-өзі ұсынады. Жақсы, бізде президенттің мына бір сөзі бар, соны тыңдап алсақ, дәл осы парламенттің құзыретін күшейтуге байланысты. Егер мүмкіндік болса, режиссерлер соны назарымызға ұсынса. Қасым Жомарт Тоқаев бүгін жолдауда парламенттің құзыретін күшейтуге байланысты, яғни президенттік өкілеттігін біршама азайтып, құзыретті парламентке беру керек деген бастама көтерген, сол сөзін қазір тыңдап алсақ. Дайын болса? Жақсы, әзірге ол сөзін беру мүмкін болмай тұр екен, бірақ алдағы уақытта міндетті түрде көрсетеміз. Индира ханым, қараңызшы, мен осыған дейін студияда болған депутат мырзаға дәл осы сұрақты қойғам. Президент Конституцияға 30 түрлі өзгеріс енгізуді ұсынды бүгінгі жолдауда. Негізі қалай бұл заң бойынша? Референдум өту керек пе, әлде оның барлығын мәжіліс қабылдай сала ма? Мәжіліс қабылдай алады. Яғни бұл түбегейлі конституциялық реформа емес, бұл кейбір баптарға өзгерістер енгізу. Яғни мысалы қараңыз, біз қазір парламенттің реформасы туралы айтып жатырмыз, иә? Ол жерде күрделі өзгерістер болады. Ол өзгерістердің негізі өзгерістер конституцияға енгізілу керек бірінші. Ол конституцияға енгізілгеннен кейін барып, заң жобалары әзірлене бастайды. Мысалы, мәжіліс пен сенаттағы депутаттардың санына өзгеріс енетін болады. Егер бізде бүгінгі күні 9 депутат ассамблеядан сайланатын болса, мәжіліске ендігі кезекте ол құзыреттілік сенатқа ауысып жатыр. Және бұл жерде назар аударатын жайт, мысалы қазір көбісі ойлап қалуы мүмкін, сенаттағы 5 депутат, ассамблеядан болатын 5 депутат сайланады деп. Жоқ, ол жерде егер біз қарайтын болсақ, ол 5 депутат президентпен тағайындалады. Тағайындалады деген сөз бар. Бірақ ассамблеяның ұсынуымен. Яғни, егер сенатта енді 15 емес 10 адамды президент тағайындайтын болса, ол 5-еу өзінің тізімімен кетеді, президенттің өзінің ұсынуымен. Оған қоса тағы 5 депутат ассамблеяның ұсынуымен президенттің тағайындауымен отырады. Сонда 15 адам емес, қазіргі кездегідей 10 адам сенатта президенттің тағайындауымен болады. Сіз айтып отырған осы сайлау жүйелерін қашан біз нақты іс жүзінде көре аламыз? Қашан өткізілу мүмкін осындай әдіспен? Енді бір қараңыздар, жаңа айтқанда, біз бүгін сайлау мысалы жариялап жерсек, ол сайлау ескі заңмен өтеді. Яғни, қалай, осыған дейін қалай сайлаулар өтіп жүрді, сол форматта сайлау өтіп. Біз жаңадан сайлау өткізу үшін, біз бірінші конституцияға өзгерістер енгізуіміз керек. Оның негізінде біз заң жобаларына өзгеріс енгізуіміз керек. Оны жұмыс комиссиялар дайындап, яғни заң жазу, ол бір күндік жұмыс емес. Бірнеше ай отырып, оны заңгерлерді жазу керек. Қоғам белсенділері де қарайды, атсалысады, комиссиялар құрылады. Кем дегенде 2-3 ай бойы ол заң жобасы қаралып, пісіп, содан кейін мәжіліске келіп, бекітіліп, одан кейін сенат өзінің келісімін бергеннен кейін ғана заң жобалары әзірленеді. Толыққанды бекітілген нормативті жүйе болғаннан кейін ғана біз осы форматта сайлау өткізе аламыз. Яғни, егер біз
жобалап тұрып, қазір уақыт мерзімін айтатын болсақ, осы жылдың соңына дейін кем дегенде біз сайлау өткізе алмаймыз. Себебі зам бойынша жұмыс істеу керек. Асықпай барлық заңдарды дайындап шығу керек. Жақсы, жарайды. Осы тұста мен сенат депутатын сөзге тартқым келіп отыр. Айгүл Қаппарова қазір тікелей байланысқа шығуға дайын екен. Айгүл ханым, қайырлы кеш. Жақсы естіліп тұр ма? Я саламатсыз ба. Сенаттың ендігі міндеті жайлы айтып берсеңіз. Енді жоғары палатадан біраз құзыретті тартып алды деп ренжіп қалған жоқсыздар ма? Жоқ. Өйткені мұның бәрі де сапалы заң шығару мәселесіне арналған. Парламенттің негізгі жұмысы ол жерде бір функционалдық тәртіптеріне өзгерістер енуі мүмкін, жаңа президент айтқандай, президенттің квотасындағы 15 адам 10 адамға қысқарады, оның бесеуі жаңағы 10 депутаттың бесеуі жаңа ассамблеядан сайланады. Яғни мәжілістегі ассамблеядан сайланған депутаттар сенатта қабылданатын болады. Және сонымен қатар енді бұрын мәжіліс бізге бекітіп заң жобасын қарап шешім шығаруға сенатқа жіберген болса, қазір енді заңды қабылдап сенаттың жаңағы келісіміне жібереді. Сенат келіседі, ол заң жобасымен немесе келіспейді. Сонымен қатар сенаттың... Жақсы, кешірім сұраймын. Осы тұста сіздің сөзіңізді бөлсем. Қараңызшы, сіз айттыңыз, мәжіліс заңды қабылдайды дедіңіз, сенат оны бекітеді дедіңіз. Мен даусыңызды жақсы естімей тұрмын. Айгүл ханым, қараңыз, сіз айттыңыз, мәжіліс заңды енді қабылдайды. Да. Сенат, егер келіспейтін болса, бекітпейтін болса, онда қалай болады? Сенаттың келісіміне жібереді. Мен сізге былай айттым. Яғни мәжіліс қабылдаған заң сенаттың келісімінен келеді. Егер сенат келіспесе, қалай болады? Келіседі ол заң жобасымен, немесе келіспейді. Ал келіспейтін болса, қалай болады? Заң қабылданбай ма сонда? Алло. Білесіз бе, енді бұл заң жобасы енді қабылданып жатыр ғой. Сондықтан оның арғары регламенттер мен механизмдері осы өзгеріс барысында Конституцияға айтты ғой, 30-ға жуық баптарына өзгерістер енгізіледі. Сонымен қатар жыл соңына дейін 20-ға жуық заң қабылданады деп. Сол барысында ол арғары егжей-тегжейлі ол талқыланады. Жарайды, қараңыз, бізге жазып жатқан кісілер түсінбей жатыр. Егер заңды енді бұдан бұлай мәжіліс бекітетінді қабылдайтын болса, онда сенаттың қандай қажеті бар дейді. Сенаттың ендігі жұмысы, ендігі миссиясы жөнінде айтып берсеңіз, түсіндіріп берсеңіз. Мен сіздің даусыңызды жақсы естімей тұрмын. Сенаттың не қажеті бар деген сұрақ қойып тұрсыз ғой, солай ма? Иә, солай десек те болады. Сенат өзінің заң шығармашылықындағы өзінің функциясын өте жақсы атқарып келді осы уақытқа дейін. Және атқарада береді. Кейбір мәселелерде, кейбір заң жобаларында, мысал үшін сенаттың бұл жерде функционалдық кейбір заң шығару процестерінде өзгерістер енгізілгенмен, сенат заң шығару жұмыстарына қатыспайды деген сөз емес президенттің, өзіңіз көрдіңіз жолдауында. Ол кейбір заң жобалармен келісуі мүмкін, немесе келіспеуі мүмкін. Және заң шығару процестерінде өзгерістер мен толықтырулар енгізе алады. Жақсы, Айгүл ханым, көп рахмет. Және сенат депутаттары әр өңірдің облыс бойынша, әр өңірдің сайланады ғой. Сондықтан әр өңірдің мүддесін сол парламентте өзін көздейді. Жақсы, жақсы. Ойыңызды ұқтым. Өңірлердегі әр өңірдің. Рахмет, Айгүл ханым, көп рахмет сізге. Иә, уақыт тауып пікір білдіргеніңізге. Сау болыңыз. Бірақ шыны керек енді мына сенаттың ендігі жұмысы қалай болады деген сұраққа тұшымда жауап алған жоқпыз. Индира ханым, партия құру енді тіптен жеңілдейді. Ол түсінікті. Мәселен, бұрын партия құру үшін 40 мың мүшесі болу керек болды, бірақ енді мына ұлттық сенім кеңесінің бастамасымен ол меже 20 мың адамға дейін түсті. Бүгін президент сол 20 мыңды тағы 4 есе азайтты да 5 мың мүшесі болса, я жеткілікті деді. Қалай ойлайсыз, осыдан кейін елде белсенді, беделді партиялардың саны артуы мүмкін бе, көбейе ме?
Арине, у вас на барлага, да, у вас везгерстер на барлага, храхман на жирмаман гацеру, да, бисман гацеру, да, он на барлага, да, азамат такоганде, у вас партия лак жиены дамуна, анталандруден, бр, адистес лидеры был в кележетр. Жанаго везгерс был, текана бисман гацеру, пхана коймай, партия на трики ушен хажет, регламент так шараларда, да, азайтте. Игер Назар был, казар карайтын болсақ, әрбір өңірде партия ашу үшін оның өкілдіктері болу керек. Сол өкілдіктердің санында 500-200 адамға дейін азайтып отыр. Ол дегеніміз өте үлкен мүмкіндік. Егер бұрын әрбір өңірде сіздің филиалыңыз болу керек, ол филиалда 500 адам болу керек деген талаптар қойылатын болса, қазір ол 200-ге дейін азайды, ол өте үлкен мүмкіндік. Одан бөлек, жалпы ең алғашында бір ынталы бір азаматтар жиналып, партия құрамыз деген идеяны жариялайтын. Сол идеяны жариялауда, ол да азайды қазір. 300 адамға азайды, қазір 700 адам болып тұр, 1000 адамнан азайып. Яғни, бұл да өте үлкен мүмкіндік азаматтық қоғамға өзін көрсетіп партияларды ашу. Одан бөлек мезгілдік ара қашықтықты ұлғайды. Егер бұрын осы ынталы азаматтардың өзінің инициативасын білдіріп, партия құрамыз деген алғашқы бір сөздерінен, ұсыныстарынан оны тіркеуге дейін 6 ай уақыт берілетін болса, қазір ол 1 жылға дейін созылды. Бұл жарты жылға ұзарғаны неге керек? Себебі азаматтар көбінесе әр бір жерден филиал ашып, ол жердегі азаматтардың қолдарын жинап, сондай процедуралық моменттерге үлгермей қалатын. Қазір ол 1 жылдың ішінде оның барлығын да жасап үлгеруге болады. Бірақ одан бөлек бір айтып кететініміз, партия құру дегеніміз бұл тек қана адамдарды біріктіре салып, билік үшін күрес ұйымдастыру ғана емес. Партия құру бір идеяны төңірегінде болу керек. Яғни бір мәселені шешу бойынша. Сіздер партия құрардың алдында азаматтар біз партияны не үшін құрып жатырмыз деген сұраққа жауап алу керек. Біздің бүгінгі күні қоғамдағы проблемамыз, біз міне қазір қоғамды зерттеп жүрміз, қоғамның арасында пікір алып жүрміз. Азаматтар партияларды ажырата алмай жүр. Барлық партияларымыздың айтатыны бірдей болып кетті. Көбінесе. Барлығы да әлеуметтік мәселелерді айтады, барлығы да экономикалық мәселелерді айтады, оның барлығы бір-біріне ұқсас келді. Жалақыны көтеру керек, одан бөлек шәкіртақыны көтеру керек деген сияқты. Елдің бас талабы сол болып тұр ғой енді. Ол иә, түсінікті, бірақ ол мысалы партиялар неғұрлым ұқсас бағдарламаларды айта беретін болса, партиялардың көптігінде ешқандай қажеттілік болмайды. Сондықтан да мысалы азаматтар партияға дауыс беруге келген кезде, олар партиялардың аттарын көреді де, сол партиялардың лидерлеріне дауыс беріп кетеді. Себебі олар партиялардың бағдарламаларын ажырата алмайды. Ал егер партиялардың бағдарламалары әртүрлі болатын болса, яғни әр бір партия өзінің мысалы барлығын қамтып аламын деп, мынандай үлкен бағдарлама жазып, оны негізінде қамти алмайтындай деңгейге жетіп қалуы емес, олар белгілі бір саланы алып, сол саланы дамыту арқылы өздерінің электоратын жинап, сол арқылы мысалы бір фракцияны мәжіліске өткен кезде де фракцияны да осы мәселелерді зерттейміз деп құратын болса, ол әлдеқайда ұтымды болады. Біздің мәселеміз де сол, енді менталитетіміз де сондай шығар, барлығында бірден алғымыз келеді. Ал мысалы егер әлемдік осы партиялық жүйесі дамыған әлемдік мемлекеттерді қарайтын болсақ, олардың партиялары сегменттелген. Яғни жасылдар партиясы болады. Олар өздерінің бір мүдделері бар. Сол мүдделерді өткізу арқылы олар электоратымен жұмыс істейді, азаматтардың мәселелерін де соның нәтижесінде шешіп отырады. Сол арқылы парламентте де өздерінің орындарын алып отырады. Не болмаса, мысалы, кәсіподақтар партиясы болады. Олар тек қана осы жұмыс беруші мен жұмыс істеушінің арасындағы кекілжіңдерді шешу арқылы өздерінің партиясының бағдарламасын құрады. Олар да жетістікке жетіп отырады. Ал бізде ірі партиялар бар, ол ірі партиялар кейбір кезде осында кішігірі мәселелерді шеше алмай қалады. Себебі ауқымды бір бағдарламаларды жазады. Жақсы, Индира ханым, студиямызға келіп, өзіңіздің ойыңызды бүкпесіз, боямасыз айтып берген үшін алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, біз аздаған үзіліс жасаймыз, арнамыздан алыстамаңыздар, өйткені осыдан кейін біз орталық сайлау комиссиясының мүшесімен тілдесетін боламыз. Бұл жерде неге соңғы уақытта елде жаңа партиялар құрылмай жатыр деген мәселені көтереміз, сондықтан алыстамаңыздар. Құрметті көрермен, біз хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Студиямызға сенат депутаты Ләззат Сүлеймедова ханым келді. Ләззат ханым, студиямызға қош келіпсіз. Мен әлгінде де осыған дейін студиямызда болған спикерлерге қойған сұрағым,
президент конституцияға 30-дан аса өзгеріс енгізіледі деді. Мұны енді парламент бекітеме, әлде арнайы бір референдум өткізу мүмкін бе? Қазіргі конституциямыз бойынша парламенттің қос палатасы бірге конституцияға өзгеріс енгізуге құқы бар. Сондықтан да бүгінгі айтылған өзгерістерді парламент өткізеді деп ойлаймын. Енді бүгінгі түсінігім солай. Референдум туралы бүгін сөз болған жоқ. Парламенттің құқы бар. Жақсы. Парламенттің құзыреті күшейеді деп айтылып жатыр. Бірақ нақты мерзім жоқ. Қашан толық күшке ие болады? Парламенттің құзыреті тиісті заңдарға, конституцияға өзгерістер енгізілгеннен кейін нақты өмірге, дейді ғой енді, өмірге енгізіліп, нақты процестер басталған кезде, сонда осы реформаларда айтылған берілген өкілеттіктер жүзеге аса бастайды. Алдыменен қабылдану керек, содан кейін ол нақты түрде іске асу керек. Мемлекет басшысы неліктен заң қабылдау құзыретін тек мәжіліске ғана берді? Бұл белгілі бір заң жобасын қабылдаудағы уақыт айырмасын қысқарту ма, тездетіп шешім қабылдау мақсатында жасалды ма, қалай ойлайсыз? Жалпы бұл президенттің бүгінгі ұсынысы, Сенат заңдарды не қабылдайды, не қабылдамайды. Осындай өкілеттік береміз деп айтты ғой. Сондықтан да мемлекеттік маңызды заңдарға байланысты Сенат қарайтын болса керек деп ойлаймын. Және бұның механизмі әлі ойластырылады. Өйткені, мысалы, Сенат қабылдамады дейік, мәжіліс қабылдаған заңда. Келіскен жоқ дейік. Онда келісім комиссиясы менен жұмыс жасап, содан кейін қайтадан мәжіліске дауысқа қою мүмкіндігі болуы мүмкін. Бұл енді қазір бүгін айтылды, негізгі бағыты. Тағы да заңдық негізде талқыланады. Қазір енді сіз айтып отқан мәселе қазірде бар ғой енді? Қазірде бар, иә. Мәжіліс оқылымда мақұлдаған заң жобасын сіздер кейде қайтарып жіберді. Біз қайтарып жібереміз. Қайтарып жібергенімізді мәжіліс көбінесе қабылдап, Сенаттың айтқан ұсыныстарын қабылдап, заңдарға енгізіп, қайтадан дауысқа келеді. Ал енді Сенаттың өзгерістерін қабылдамаған жағдайларда келісім комиссиясы құрылады қазірдің өзінде. Енді қазіргі конфигурацияда бұл әлі нақтыланатын мәселе. Біраз уақыттан бері қабылданбай жатқан заң жобасы бар ма? Әлі де бекітілмеген. Мәселен, былтырғы жылдан бері, алдыңғы жылдан бері қаралып жатқан. Енді көптен бер қабылданбай қазір соңғы кезде бір қозғалып жатқан заң жобасы бұл жеке тұлғалардың банкроттығы туралы мәселені айтар едім. Жалпы заң жобалары сондай бір интенсивті түрде қаралып, талқыланып, қоғамдық ұйымдармен жұмыс жасалынып, өте белсенді жұмыс жүріп жатады. Сырт көзге көрінбегенмен ішкі парламенттің мәжілісінде Сенаттың да жұмысы өте қыруар, қызу. Ондай портфельде әрине заң жобалары бар. Соның бірін жаңа айтып отырмын сізге. Жақсы. Қоғамда жиі айтылады, депутаттар тым көп, санын қысқартып тастау керек дейді. Сіздің ойыңыз? Енді бұл әрине пікір көп болуы мүмкін. Әр елдерде әрқалай шешіледі. Біздің елімізде оптималды түрде депутаттардың саны 156 мәжіліспенен сенатты қосқанда, мәслихаттарда 3335 депутат бар. Біздің мемлекет үшін бұл сан оптималды деп ойлаймын мен. Өз тәжірибемнен. Жақсы, қазір маған енді белгі беріп жатыр. Орталық сайлау комиссиясының мүшесі бізбен тікелей байланысқа шығуға дайын екен. Рұқсат болса, сол кісімен тілдесіп алсын. Жақсы. Шавкат Өтемісов, орталық сайлау комиссиясының мүшесі, қазір бізбен тікелей байланыста. Шавкат мырза. Байланыс үзілген секілді. Қайырлы күн, отырмыз. Жақсы, рахмет. Сізден сұрайын дегенім. Мына соңғы рет елде қандай партия құрылып еді және қашан құрылып еді? Қателеспесем, бір соңғы 10 жыл болды ғой, деймін, елімізде жаңадан партия құрылмағанына. Енді соңғы кезде еске алатын болсақ, Адал партиясы құрылды. Бірлік партиясы сайлауға қатысқан білесіздер. Міне осындай партиялар соңғы кезеңде құрылғандар. Оның алдында енді Нұр Отан партиясы, Ақ жол партиясы, Халық партиясы, Коммунистік партиясы болған, сіз жақсы білесіз. Жақсы, мұны сұрап отқан себебін біздің елде партия құру
біраз қиындау деп жатады кейбір кісілер, кейбір белсенділер. Осындай көзқарасқа не айтасыз? Міне, сондай әңгімелер болғаннан соң, бүгін ел президенті өз жолдауында партияны тіркеу жолдарын жеңілдетті. Яғни бұрын, бүгінгі күнге дейін партия тіркеуді өту үшін 20 мың мүшесі болу керек еді. Қазір соны 15, соны 5 мыңға дейін төмендетті. Яғни бұл әрине үлкен жеңілдік, және де жаңа партиялар тіркеуден өтуге үлкен көмек көрсетеді. Сонымен қатар партияда жайтқаннан кейін дайындау мерзімінде ұзарды. 6 айдан 1 жылға дейін дайындық уақыты. Осының бәрі менің ойымша осы саяси біздің өмірімізде жаңа партиялар болуына жол ашады деп ойлаймын. Шавкат Мырза, дәл қазіргі таңда партия құрам деп сіздерге өтініш берген адамдар бар ма? Партия құрамыз деп өтініш бізге берілмейді. Бұл әділет министрлігінің құқығында. Яғни да біреулер мысалы бүгінгі ұсыныс бойынша 5000 адам жинап партия құрамыз десе, олар әділет партиясына ұсыныс жасау керек. Әділет министрлігіне ұсыныс жасау керек. Жақсы, бүгін жолдауда мемлекет басшысы елімізде жаңадан 3 облыс құрылатынын айтты. Өзіңіз білесіз, Абай облысы деді, Ұлытау және Жетісу облыстары. Осы облыс басшыларының әкімдеріне үміткерден президент 2 үміткерді ұсынуға құқылы, қалғанын мәслихат депутаттары да ұсына алады деді. Қалай ойлайсыз, енді жаңадан сайланатын осы 3 әкім жаңа сайлау жүйесі бойынша тағайындала ма, әлде сол бұрынғы ескі жүйені қолдана береміз бе қазір? Бұл енді келесі мәселеге тіреледі. Яғни сол облыстар қазір құрылатын болса, күні ертең дейік. Онда әрине ескі жүйемен. Егер де қазіргі заңнамалыққа өзгерістер енгізіліп, заңға жандар қабылданса, онда әрине бүгін президентіміз айтқандай, кемінде 2 кандидат болу керек. Ар жағында енді әлде де тағы көбірек болса, оған шектеу болмайды деп ойлаймын. Бірақ кемінде 2 адамды ұсынады, соның біреуін мәслихат қолдап келісім береді. Жақсы, Шавкат Мырза, көп рахмет сізге, уақыт бөлгеніңізге. Ләззат ханым, әрі қарай әңгімемізді жалғастырсақ, осы жаңадан құрылған 3 аймақ. Сол ақпаратты естіген кезде өзіңіз қандай әсерде болдыңыз? Енді сіздер ел-елді жер-жерді аралайсыздар, тұрғындармен кездесесіздер. Бұл енді 3 облысты жаңадан құру деген оңай шешім емес. Әрқайсы бөлек-бөлек аумақ болып есептеледі, қыруар жұмыс болады. Дей тұрғанмен мемлекет басшысы мұндай қадамға неліктен барды деп ойлайсыз? Бұл қыруар жұмыс, бұл біріншіден, екіншіден бұл кезінде Семей облысы болған, Талдықорған облысы болған, кезінде облыс құрылымы болған аймақтар, Ұлытау енді аудан болған. Сондықтан да бұл жерде шында да халықты басқаруға, халықпен жұмыс істеуге үлкен облыста, мысалы Алматы облысында, басқару өте қиынға соқты деп айтуға болады. Мен өзім сол Талдықорған облысы мен Алматы облысы біріккен кезде Талдықорған облысының әкімдігінде қызмет істеген едім. Сол кезде мынау бір аймақ, бір далада қалған сияқты жағдай болған. Сондықтан да биліктің халыққа жақын болу үшін, әлеуметтік мәселелерді шешу үшін және мемлекеттік басқаруды, жергілікті басқаруды нығайту үшін бүгінгі әкімшілік аумақтағы өзгерістер өте қуанышты. Бұған біздің сол аймақтың да басқа елдердің де халқы бүгін атойлап қуанып жатыр деп ойлаймын. Өйткен соның бір себебін мен өзім соның ішінен шыққанмын. Көп бүгінгі қазірдің өзінде көп звоноктар келді, көп құттықтаулар келді. Ел жұртқа бұл қадам, президенттің қадамы ұнап жатыр. Және бұл жаңалықтың халыққа беретін жақсылығы экономикалық жағынан, әлеуметтік жағынан, саяси жағынан өте үлкен.
көп жұмыс болса да, несібесі, берекесі бұның үлкен болады келешекте. Меніңше бүгін Қасым Жомарт Тоқаев сіздерге нақты бір бағыт көрсетіп берген секілді. Енді сенат депутаттары өздері сайланған өңірден, сол өңірдің проблемасын, қордаланып қалған мәселелерін көтеру керек, айтылу керек деді. Тек қана сенат депутаттар емес, барлық депутаттар. Біріншіден, мен сайлау жүйесінде көп жыл жұмыс істедім, қазір сенат депутатымын. Мынау адамдардың, азаматтардың, белсенді азаматтардың өзін өзі ұсыну сайлау кезінде құқығы жылдан жылға алынып тасталды. Осыған мен өзім іштей қынжылатын едім, азамат ретінде. Осы мәселе бүгін қайтты. Яғни біздің еліміздің белсенді азаматтары немесе партия арқылы сайлану керек болды өкілді органға, немесе басқа сайланатын жол жоқ болды. Қазір азаматтардың мәслихаттарға да, мәжіліске де, сенатқа да өзін өзі ұсыну арқылы сайланатын мүмкіндіктері бар. Екіншіден, депутаттардың халыққа жақын болуы. Депутаттар халықтың қалаулысы деген сөз бар, алтын көпір деген сөз бар. Көптеріміз сол аттан алыстап қалғанымызды білеміз, және қоғам оны бізге ашық айтып отыр. Қазіргі саяси конфигурацияда халық пен депутаттың бірге болуына саяси негіз жасалынып отыр. Оның ең бастысы, менің ойымша, мына барлық мәслихаттар, аудандық, қалалық мәслихаттар бір мандатты округтар бойынша сайланады. Облыстық мәслихаттар 50% бір мандатты округтар бойынша, 50% партиялық тізімдер бойынша сайланады. Және императивтік мандатты қайтару керек деген пікір айтты. Императивтік мандаттыға көңіл бөлдіңіздер ме, бөлмедіңіздер ме? Бұл өте маңызды дүние. Бұл жаңағы округқа барады ғой, депутат. Сенаттікі болсын, мәжілістікі болсын, мәслихаттікі болатын. Барғаннан кейін өзінің бағдарламасын айтады. Халық оның алдына мәселе қояды. Мына мәселені шешу керек, мына мәселені шешілу керек. Ол мәселенің шешілетіні болады, шешілмейтіні болады енді. Әртүрлі жағдайлар ғой. Соның бәрі сайлау кезінде жаңағы ақылдасып, бір жаңағы ситадан дейді ғой, өтіп белгілі болады. Содан кейін халық тоқтайды, мысалы, мынандай тапсырма мына депутатымызға деп. Егер сол өзінің қызметі кезінде орындамаса, онда соны сайлаған халық оның мандатын қайтып алуға мүмкіндік беріп отыр. Яғни депутат пен халықтың мүддесі бір болатындай саяси шешім қабылданды бүгін. Бұндағы ой енді әлгі адам, яғни мәжіліске баратын депутат, бұл халық өкілі, тікелей сол парламентке барып, сол халықтың үнін жеткізу үшін бара жатқан адам ретінде болады ғой енді бұйырса. Енді мәслихаттың құзыреті күшейеді, өзіңіз білетіндей. Мәслихат төрағасы деген ұғым енгізілгелі жатыр. Бұл өңірдегі мәслихат депутаттары анағұрлым дербес болса деген ойдан туып отқан сияқты, президенттің жолдауынан сол сөзінен үзінді берсек жолдаудағы. Азаматтардың өкілді билікке деген сенімін нығайту үшін мәслихаттарға баса мән берген жөн. Мықты мәслихаттар өзекті мәселелердің шешімін табуға және аймақтардағы тұрмыс сапасын жақсартуға әсер ете алады. Олардың рөлін арттырып, дербестігін қамтамасыз ету үшін мәслихат төрағасы лауазым енгізген жөн. Бұған бәріне. Құрметті көрермен, хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Ләззат ханым, енді президенттің сөзінен үзінді бердік. Мәслихат депутаттарының да жұмысы қызады енді. Оларына біраз құзырет берілген жатыр. Дұрыс шешім бе? Өте дұрыс шешім. Бұл жергілікті өкілетті органды да бекітеді, жергілікті өзін өзі басқаруды да бекітеді. Азаматтардың жауапкершілігін, депутаттардың жауапкершілігін. Бұл нағыз демократияның жолы. Жаңағы президент бір жақсы сөз айтты, жаңа демократия жолы бұл сайлау жолы деп. Бізде транспарентті сайлау өткізу туралы мәселені халықтың нақты қойып отырғаны бірнеше жыл болды ғой. Осының барлығына заңнамалық негіз енгізілетін болады. Депутат тек қана халықтың мүддесімен байланыстығаны болу керек. Жақсы, ойыңыз түсіндім. Бізбен қазір тікелей байланысқа белгілі саясаттанушы Дос Көшім мырза шыққан екен. Сол кісімен сұхбаттасып алсақ. Дос мырза, қайырлы кеш. Бүгін президенттің жолдауын көрдіңіз. Саяси реформалар, бұл енді демократияға бастайтын жол деп айталамыз ба? Бүгінгі айтқан пікірлері, бүгінгі саяси ниеті
Шындығында да, біздің көптен күткен, 30 жылдай күткен демократиялы өзгерістерге алып баратын сияқты. Бірақ менің өз ойымша бұл алғашқы қадам сияқты. Себебі бұл қадам жасалғаннан кейін, одан кейін де екінші, үшінші қадамдар жасалуы керек те. Тек қана осыменен тоқтап қалуға болмайтын сияқты, реформа олай жүрмейді. Сондықтан үміттенеміз тағы да алдымызда жаңадан екінші, үшінші қадамдарға кезек бола ма. Сіз айтып отқан екінші, үшінші қадам не болуы мүмкін? Мысалы, қазір үш облыс бұрын жабылып қалған 97 жылы қайталап ашылды ғой. Енді олардың ішінде жабылып қалған не қосылған аудандар бар екен ұмытпайық, білесіздер. Екі аудан, үш ауданды қосып, бір аудан жасаған. Ол жерде де осындай инфраструктура мәселесі, халықтың осы мәселені көтеріп жүргені де біраз нәрсе бұл, демек келешекте жаңағыдай қажеттілікке қарап, әрине қажеттілікке қарап қайталап жаңа аудандардың бұрынғы ауданды қалпына келтіру мәселелері менің ойымша әрі қарап жалғасын табу. Дәл сол сияқты кез келген реформаның бастамасын басталады, одан кейін оның өзі өрбиді. Бұл табиғи заңдылық. Өзіңіз білесіз, парламенттің құзыретін күшейтті. Қазіргі депутаттар сол жүкті арқалай ала ма? Жоқ десем, ләззаттан ұят болады. Айтыңыз, айтыңыз. Тағы да аузым бармай отыр. Әңгіме былай да, біз енді ләззат екеуміз бірімізді баяғыдан білеміз. Мен тәуелсіз бақылаушыларды басқарып жүргеннен бері танысып, сосын айтып жатқан мәлімде. Былай да, менің өз басым ақыры бәрін жаңартқаннан кейін барып, осы бүгінгі көтерілген мәселелер жүзеге асқаннан кейін әрине парламенттің өзінің азаматтары біз жаңа Қазақстанды жаңа парламентпен жасайық деп бастама көтеретін шығар деген үмітте. Әрине, оған әуел жаңа заңдардың бәрін өткізіп алу керек, конституцияға да, сайлау заңдарына да өзгерістер енгізіп. Одан кейін бар, менің ойымша парламенттің де жаңаруы міндетті түрде болатын сияқты. Жақсы, досаға көп рахмет уақыт бөлгеніңізге. Ләззат ханым, әрі қарай әңгімемізді жалғастырсақ, бізге енді берілген уақыт таяп қалған екен. Соңғы сұрағымды қойсам. Партия құру біраз жеңілдей түсті. Алдағы уақытта бізден бірнеше партия болу мүмкін, және олар сол саяси додаға түсіп, таласта қыза түсетін шығар. Парламентте және де бірнеше партияның өкілі отыру мүмкін. Қалай ойлайсыз, алдағы уақытта осы парламентте белгілі бір заң жобасын талқылайтын кезде қызыл кеңірдек болу, жаға жыртысу жайттары тіркелуі мүмкін ба? Партиялар құрылу керек. Жаңа саяси күштер біздің елімізде қалыптасты. Оларға қазір институционалдық жаңағы тіркелу үшін барлық жағдай жасалынды. 5000 адам бір облыстан 200 адам ғана болуға мүмкіндік беріліп отыр. Бұл саяси плюрализмді жан-жақты дамытуға берілген еркіндік. Парламентке бірнеше партия міндетті түрде әділ сайлаудың жаңағы нәтижесінде келу керек. Қызыл кеңірдек болу ол парламенттің жаңағы күнделікті жұмысы. Жаға жыртыспай ақ қойса деп үміттенемін. Жаңа саяси мәдениет керек қой бізге енді. Бірақ та мүдделер қақтығысы, пікірлер қайшылығы, оның ішінде халықтың мүддесінің, халыққа қажеттілігін анықтау соның ішінде, ол енді дауыс берумен шешіледі, бірақ пікір әр алуандығы міндетті түрде, ол тек қана халыққа, бәріміз өмір сүретін заңдардың сапасының жақсыларына ғана қызмет ететін факт бұл. Түсінікті, ойыңызға көп рахмет. Ләззат ханым, студияға келіп пікір білдірдіңіз. Құрметті көрермен, қазір біз жарнамаға кезек береміз, бірақ одан кейін мына алдағы уақытта құрылатын үш облыс қалай болады және оның қандай қауіпі бар дегенде мәселені көтереміз. Сондықтан арнамыздан алыстамаңыздар. Көгілдір экранға көз тіккен көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Күн тәртібінде президент жолдауы. Мемлекет басшысы бүгін бірнеше облыстың құрылатынын айтты. Соның бірі Ұлытау ауданы. Кезінде осы ауданды басқарған бүгінде мәжіліс депутаты Берік Әбдіғалиді студиямызға шақырдық. Берік аға, студиямызға қош келіпсіз. Әңгімемізді бастамас бұрын Қасым Жомарт Тоқаевтың осы мәселеге қатысты айтқан сөзінен үзінді тыңдасақ. Семей аймағында Абай облысын құруды ұсынамын. Семей қаласы жаңа облыстың орталығы болады. Осы мәселені аймақ тұрғындары көптен бері айтып жүргенін білемін. Қазір ол жақта шешімін таппаған түйткілдер аз емес. Тағы бір мәселе. Бұрынғы Жезқазған облысының аумағында Ұлытау облысын құру қажет. Жезқазған қаласы қайтадан облыс орталығы болады.
Бұл аймақта дербес облыс құру экономикалық ғана емес рухани жағынан да маңызды шешім. Үшінші мәселе. Алматы агломерацияна қатысты түйткілдер көп. Облыс тұрғындары негізінен қала төңірегіне шоғырланған. Ұзын ағаштағы немесе талғардағы мәселені сонау Талдықорғанда отырып шешу оңай емес. Облыс орталығына бару үшін халықтың салысқа сабылуына тура келеді. Осы және басқа да жайттарды ескере отырып, Алматы облысын екіге бөлуді ұсынамын. Бұл өңірге Жетісу және Алматы облыстары құрылады. Алматы облысының орталығы Қапшағайда болуы керек. Ал Жетісу облысының орталығы Талдықорғанда орналасады. Бұл қадамдар аймақтарды дамыту ісіне тың серпін береді деп санаймын. Жалпы жаңа облыстардың құрылуы көпшіліктің көкейінде жүрген мәселе. Жаңадан құрылатын облыстардың Абай, Ұлытау, Жетісу деп аталуында ерекше мән бар. Мәселен, Қапшағай қаласы халқымыздың біртуар перзенті Дінмұхамед Қонаевтың есімімен тығыз байланысты. Егер жұртшылық Қапшағайға Қонаевтың есімін беру керек деп ұсыныс айтса, мен бұл пікірге қосыламын.